Амансыздар ма, құрметті әлеумет. Бүгін 17 ақпан 2023 жыл. Алдарыңызда Сихаев Айдархан Әшімханұлы, Тараз қаласынан. Құрметті әлеумет, біз бір тудың мағынасы әруақтық талап деген бағытта әңгімемізді жүргізіп келеміз. Біздің әрекетімізде кемел адам жасау, әруақты адам қалыптастыру деп айтып жатырмыз. Яғни, құрметті әлеумет, біз өткен осы хабарымыздың 46 нөмірінен бастап біраз уақытқа тоқталып қалдық. Сол екі ортада екі дәріс беру сабағым болды. Ол өзімнің тікелей пәніме қатысты. Өйткені біз айтып жатқан мынау ғылыми танымдық әңгімемізді ол өзім оқытып отқан шәкірттерімнің мамандығына қатысты өте маңызы бар деп есептейміз. Сондықтан да бұл айтып отқан әңгімелеріміз өнер туындымыздың мағынасы. Яғни бір тудың мағынасы неге меңзеп тұр, нені болжап тұр, нені айтып тұр деген жағдайға келеді. Сол себептен де біраз дамыл тауып тоқтап қалғаным үшін айып етперсіздер. Құрметті әлеумет, біз енді әңгімемізді өткен сол 46 нөмірге жалғастырып ары қарай сабақтай түспекпіз. Яғни біз қазақ атам айтқан дүниенің төрт бұрышынан, әлемнің төрт бұрышынан төрт құбыладан, яғни төрт періште ұшып келіп тоғысқан жерде әруақ шырқай көкке көтеріліп ақиқат ашылады деген. Міне соған қатысты біз өзіміздің деректік материалдық өнер туындысын, яғни бала балтас үлгісіндегі бәдіздеп жасалынған бағана тасты сіздер алдарыңызға көрсеттік. Міне біз тағы да соны көрсетіп қоймақпыз. Енді соған нені болжап тұрған біз өткен жолы айттық. Бұның мағынасын біршама аштық. Онда жаңа аталарымыздың қазір ғана мен айтып өткен сөзіне қатысты төрт періштенің келу сәтін күтіп тұрғандай бір көрініс. Ұрпақтан, ата-бабаларымыздан, қазақ атамнан қалған, яғни болжамдық тіл қатып тұрған әрекеті деп есептесек болады, аманаты. Ал оған қарама қарсы ата-бабамыз аңсап кеткен арман не дегеніңізде мынандай кемел адам, яғни әруақты адам қалыптастыру. Оның бейнелік кейпі міне көз алдарыңызда. Оны да қойып қояйық. Міне өстіп отырып біз әңгімемізді ары жалғастырайық, құрметті әлеумет. Яғни біздің далаға 44 періште келді. Біз оны қондыру арқылы ғана әруақты бола аламыз деп айтып келеміз. Әрине бұл әңгімемізге кейбіреулер әртүрлі өздерінің пікірлерін айтып жатыр. Бірағында біз кішкене ғылыми негіздерге сүйенетін болсақ, бұл шынайы мүмкіндік, шынайы жағдай. Біздің қазақ атамның болжап айтқаны, нұсқап айтқаны, меңзеп айтқаны дейміз, жаңа біліп айтқан дейміз, атап айтқан дейміз, көріп айтқан дейміз, бейнелеп айтқан дейміз, болжап айтқан дейміз, нақты айтқан дейміз. Сол сәт бүгінде келіп тұр. Яғни төрт құбыладан төрт періште келді. Ол қандай періштелер дегенде, шындық періште, рухани періште, ғылым періште, өнер періште деп отырмыз. Міне осы
Ушу 4-9'su акыйкатты алып келди. Ол кандай акыйкат дегенде, өлүмдү биз шындык дедик. Ол шындык гана, көп шындыктын бири. Эң кауптуу шындыктын bir anda кубулушун көрсөтүптүр. Мына сол шындыкпен күрөшөтүн, ягни аракет. Yani ölümмен күрөшүү аракети, ölümдөн коргануу аракети, ölümмен күрөшүү аракети, ölümдү жеңүү аракети бул нагыз акыйкат, улуу акыйкат, ашылуу деп түшүнсөңүздөр болот. Адам баласы сезинип, түшүнүп, осы дәврлөр бою өмүр сүрүп келе жатканда, сону укпай, укуп келсе де, жалпы сол үчүн өмүрдү сактоо үчүн, коргоо үчүн, өмүр сүрүү үчүн әрекеттеніп келді. Міне соның бәрін біздің аталарымыз жаңағы айту өздерінің формасымен атап айтып, меңзеп айтып, біліп айтып, нұсқап айтып, көріп айтып, бейнелеп айтып, болжап айтып, нақты айтып, өздерінің сөз өнерін, тіл өнерін қалдырып кетті. Оны біз ғылымға жатқызамыз ба, жатқызбаймыз ба? Өйткені көріп айту деген сөз біздің бүгінде қазақ елі бар, жері бар, тілі бар, ділі бар, мәдениеті бәрі бар екенін көріп отырсыздар. Енді ғалымдар арасында постулат болып қойып кеткен сөздер негізі кітапқа түскен ғана ғылыми болып саналады, оған түспегендер ғылымға жатпайды деген сөздер не ой жүгіртсек ол қалай болып шығады. Яғни бұл жерде ол сөз шындыққа жанаспайды. Кез келген тылсым дүние ашу барысында адам оны зерттеп, сол құбылысты аңдып, шындығын ашады. Міне, біздің тасада қалған ұлтымыз, еліміздің мәдениеті барлығы бүгінде айқын. Сондықтан да бұл нақты нысан, нақты нысанды көріп отырып, оны айтпау, ол жалғандық болып кетеді. Көріп айтып отырып, соның құбылысын, ерекшелігін айтсаң, ол құбылыс. Яғни шынайы, ғылыми дүние болады. Міне біз осы ретте біз көңіл аударамыз. Сол себептен де бүгінгі біздің ғалымдардың біраз шатасып, әсіресе Қазақстан ғылымының жалпы саяси топқа еріп кетіп істеп жатқан әрекеттері біз ғылыми шындық деп айта алмаймыз. Ол өтірікке толы, шындықты қорғай алмайды. Руханилық ақиқатты қорғай алмайды. Ғылыми ақиқатты да қорғай алмайды. Жалпы өнер ақиқатын да қорғай алмайды. Жалпы бізде өнер де, ғылым да бәрі ауызша дамып бүгін жетіліп отырған ел екеніміз бүгін анық. Енді біз соны тек қана сіздерге жеткізу әрекеттері ғана айналысып отырмыз. Сондықтан құрметті әлеумет, біз әңгімені бастар алдында өліммен күресу, қорғану, оны жеңу мәселесі негізгі ақиқаттың көзі деп отырмыз. Біз осы уақытқа дейін өліммен қорғанып аталарымыз келді. Өздеріңіз білесіздер, дүниежүзінің барлық қауіп туғызатын нәрселердің бәрін көрді басып, бірағында болмады. Ең аяғында өлімнен қашты, о да болмады, жер юғыз деді, мәңгілік өмір сүретін. О да болмағаннан кейін бізге осы бағана тасты бәдіздеп ұрпағына үлгі етіп қалдырды. Яғни ондағы үміт, мықты періштелерді күту, құтқарушыны күту. Яғни ол періштелер бүгінде келіп отыр. Ол шындық, ол руханилық, ол ғылым, ол өнер. Мұны осыны бойына ендірген адам ғана шындықтың бетіне тура қарап, ақиқатын ашып айта алады деп отырмыз. Міне сол біз ақиқатымыз сол өліммен күресу деп өткен жолы айттық. Енді соған кіріп, дендеп кіріп түсіну үшін біз нені білуіміз керек деген сұраққа жауабымызды берейік. Біріншіден, мынандай сұрақ туындайды. Жаратушы дейміз, Құдай дейміз, Тәңір дейміз, немесе табиғат дейік. Неге психологияны шығарды? Жан иесіне тән психологияны. Яғни, былай қарасақ, бүгінде бір қызық ағаларымыз ерекше жолдармен зерттеп анықтап жатқан өзінің терминдік қолданыстары бар. Ман дейді, манды туындатты дейді. Біз ол кісі туралы мен айтамын, бұл өте ерекше құбылысы бар. Қазақ дүниетанымын ашып жатқан ерекше кісілер. Міне, яғни біз қазір түсінікті тілмен психология деп айта берейік.
Яғни жан иесіне тән психологияны туындатты. Жаратушы дейміз бе, тәңір дейміз бе, құдай дейміз бе, әйтпесе табиғат дейміз бе. Психология бар. Яғни содан ой қуаты, энергияның формасы емес пе деген тағы да сұрақтар туындап жатыр. Бұл ой қуаты, энергияның формасы емес пе? Бұл әңгіменің бәрі жеке әр елдерде мықты ғалымдардың ойында болып өз жұмыстарын атқарып жатса да, бұл халықтық белең алған жоқ. Халықтық арасында жайылған ойлар емес. Бұл жеке тұлғалардан, бұл өнер адамдарында да болды, талай өткен, өзіміздің елде де болды, барлық ойлану әрекет болды. Бірағында біздің бұл халықты үлгіде ала алмады, қамти алмады дейміз. Ал осы халықты үлгіні қамти алмаған жағдай біздің қазақ жағдайында қалай болды? Көшпелі ұлы даласындағы өркениет үлгісінде қандай болды дегенде қарасақ, біз ұлы дала өркениет үлгісінде бұл халықтық маңызға ие болып кеткен түсінік. Ой қуаты энергияның формасы емес пе деген сөз. Соны жаратты, жаңағы неге психологияны шығарды деген нәрсе. Жаратушы, тәңір, құдай немесе табиғат дейміз. Неге психология шығарды деген сөз. Бұл қазақ даласы біздің ата бабаларымыз халықтық деңгейде қалыптастырып ойланып қойған нәрсе. Яғни одан ой қуаты энергияның формасы емес пе деген сөзге ой қайдан туады деген сұрақ туындайды. Сіздер жақсылап тыңдап алыңыздар. Ойға ілесіп отырғандарыңызды біз қалаймыз. Болмаса қайта тыңдап, родиумыздың, жаңа ой жүйеміздің нұсқасын түсінуге тырысыңыздар. Сонда біз әруақты кемел адам болудың жолына шығатынымызға көздеріңіз жетеді. Яғни ой қайдан туады деген сұрақ туындайды. Жаңа қуат көзі болатын энергияның формасы емес пе деп сұрақ қойып отыр. Соның негізі болатын ой қайдан шығады десек, біз санадан дейміз. Санадан дейміз. Яғни, құрметті әлеумет, сана деген, мұнда не деген сұрақ туындайды ғой. Соған біз былай жауап беріп отырмыз. Сана деген адам баласының өмірдегі барлық іс-әрекеттік күштерін жұмылдырып, жанды өлімнен қорғауға бағытталған қуаттық құбылыс деп біз анықтап отырмыз. Яғни жанды өлімнен қорғауға бағытталған қуаттық құбылыс сана дегеніміз. Міне осы жерде ойға қаласыздар. Ал жан деген қандай құбылыс? Ол қайдан туындайды? Оның қызметі деген сұраққа жауапты кейінге қалдыра тұрайық. Осындай сұрақтар туындауы мүмкін. Біз жан мәселесін кейін қалдыра тұрайық. Біз қазір жанды өлімге қорғауға бағытталған қуаттық құбылыс деп сананы айтып отырмыз. Сонымен сана біздің саналық қуат деп, сонымен біздің саналық қуат деп отырғанымыз осы санадан шығып отырған құбылыстар екен. Біз осы саналық қуатты әруақты адамдар, яғни кемел адамдар ғана дұрыс игереді деп отырмыз. Сондықтан әруақты адам болу үшін саналық құбылыстың туындауындағы қуаттық күшке айналу механизмінің жүйесіндегі реттік кезеңдерді білген дұрыс. Біз оны 7 реттік кезеңге бөліп отырмыз. Яғни бірінші деп санадан ой туылады. Жаңағы энергия көзі, қуаттық, жаңа айтып өткеніміз. Бірінші санадан ой туылады. Екінші ойдан сөз туылады. Үшінші сөзден не туындалады? Идея туылады. Ал төртінші идеядан не туындайды дегенде іс-әрекеттер туылады. Бесінші іс-әрекеттерден жасалған немесе жасалынған дейміз ба, саналық дүниелер туылады. Алтыншы жасалынған немесе жасалынған дейміз ба, саналық дүниелерден оларға жүгіну әрекеттер туылады. Жетінші оларға жүгіну әрекеттерінен кемелдену, әруақтану, яғни әруақтанудағы
рухани болмыс қуатының қалыптық құбылысы туылады. Әруақтық болмыс деп отырмыз. Міне осы кезеңдерде ойланып көріңіздер. Бұның маңызы қандай жүйе, қандай негіздерден тұратын ой процесінің, ой денінің. Сөйтіп, сана тұрағы ой болады екен, ойдың тұрағы сөз болады екен, сөздің тұрағы идея болады екен, идеяның тұрағы іс-әрекеттер болады екен. Ал іс-әрекеттер тұрағы жасалған, туында дайындалған саналық дүниелер болады екен. Ал саналық дүниелер тұрағы жүгіну әрекеттері болады екен. Ал жүгіну әрекеттердің тұрағы кемелдену, яғни әруақтану. Яғни әруақтану рухани болмыстық қуат қалпының түзілуі болады екен. Міне, құрметті әлеумет, бұл санадан туындаған құбылыстар тура осылай кері байланыста да тұрағын тауып тұрады. Яғни керісінше деді, олардың тұрағы керісінше жүйелеп қарасаңыздар, сол санаға барып тіреледі. Міне, құрметті әлеумет, біздің бүгінгі осы әңгімеміздегі ғылыми танымдық әрекеттер осы біз сіздерге жіктеп осылай айтып берген жүйе бойынша сіздерді ойландырып қарау. Міне осы арқылы адам әруақтанып қуаттанады. Қуаттанған кезде жаңағы 4 періштенің көмегімен сіз өмірдің мән мағынасын түсінесіз. Яғни өліммен күресу әрекетін шынайы ақиқат деп бағалайсыз деп ойлаймыз. Одан басқа мүмкіндік жоқ, жол жоқ. Бүгінше әңгімеміз осы. Аман сау тұрыңыздар.